Қазақстан Республикасы ұлттық ұланның оңтүстік өңірлік қолбасшылығы бастамасымен 66-98 әскери бөлімінде әскери техника мен арнайы құралдардың байқауы өтті. Шара барысында жеке құрамды тасымалдауға арналған барлық көліктер мен бронды машиналар тексеріліп, жарамдылық деңгейі анықталды. Айта кетсек, аталған байқау әскери көлік жүргізушілерінің талапқа сәйкес жол қозғалысына қатысуын бақылау мақсатында жыл сайын өткізіледі. Ұлттық ұлан бөлімшелерінің жауынгерлік әзірлігі көп жағдайда техниканың жеке құрамды қажетті орынға дер кезінде жеткізе білуіне байланысты. Сондықтан жыл сайынғы техникалық байқаудың негізгі міндеттері техниканы жауынгерлік әзірлікте ұстау болып табылады. Аталған шарада техникалық жағдайдың мазмұны, сонымен қатар қару-жарақ пен оқ-дәрілердің техникалық қызмет көрсету жағдайы тексерілді. Қазіргі таңда көріп отқандарыңыздай 66-98 әскери бөлімде жылдық техникалық байқау тексерісі өтілуде. Тексерістің жағдайы жай-күйі жақсы, өте жақсы деп бағалауға. Әскери бөлімде 28 техника бар, 28 жүргізуші бар. Қазіргі таңда бізде істен шыққан ақау бар, техника жоқ. Арнайы көліктер бар, арнайы контингент тасымалдауға арналған. Былайша айтқанда автозақ дейді біздер. Жеке құрамда тасымалдауға арналған автокөліктер, автобус, оның ішінде сапасы жағынан айтатын болсақ 70%-ға жаңартылған бізде. Қазіргі таңда президентіміздің жолдауы бойынша техникалар жаңартылуы бойынша тапсырма берілген. Қазіргі таңда жоспар құрылып, заявка берілген. Шара жыл сайын көлік құралдарының арнайы және бронды машиналардың техникалық жай-күйі мен жарақтарының белгіленген талапқа сәйкестігін тексеру, оларды пайдалануға байланысты құқық бұзушылықтардың алдын алу, сондай-ақ көлік жүргізушілерінің жол қозғалысына қатысуға рұқсат беруін бақылау мақсатында жыл сайын өткізіледі. Байқауда әрбір жабдық тежеу жүйесінің блоктарының, рульдік басқарудың сыртқы жарықтандыру, әйнек тазалағыштардың, әйнек шайғыштардың және басқа да құрылымдық элементтердің жұмысқа жарамдылығы, сондай-ақ алғашқы медициналық көмек қобдишалары мен құралдар жинағының болуы тексерілді. Бізде мына жыл сайын өткізіп тұратын жылдық техникалық байқау аса бір маңызды іс-шара деп өзім қабылдаймын. Өйткені осы жылдық техникалық байқаудың арқасында әр сарбаз келісімшарт бойынша қызметкер өзіне бекітіліп берген техниканы, жауынгерлік техниканы қарап, соның даярлығына жауап береді. Соның арқасында жауынгерлік дайындықтың алдында болу үшін бүкіл осы әскери қызмет үлкен жемісті деп ойлаймын. Нұрғанат Жарлықап, Нұрберік Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.